Қымбатты көрермендер, қайырлы таң дейміз. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Әріптес жалпы биыл қаламызға 155 жыл, сонымен қатар ITKB бабамызға 380 жылдық мерейтойы. Осы мерейтой арасында түрлі іс-шаралар ұйымдастырылды. Соған толығына тоқталамыз. Бізге студиямызға келген қонағымыз бар. Сіздерге ақпаратын жеткізеді деген ниеттеміз. Бекарыстан Мырзабаев, тарихшы ағамыз бүгін қонақта. Қайырлы таң аға, қош келдіңіз. Амансыз ба? Біз енді бүгінгі басты мақсатымыз сізді шақырудағы әріптесім айтып кеткенде ITKB Байбекұлының 380 жылдығына орай, иә? Негізінен биыл бұл халықаралық деңгейде аталып өтілмек, иә? Және де ең біріншісі осы 93 жылдан бастап кішкене осы бір ITKB Байбекұлының аты Ақтөбе облысының бұрынғы Қарабұтақ ауданына берілуіне байланысты біздің облысымызда біршама іс-шаралар өткен еді. Десе де, биылғы жылы қалай аталып өтіледі? Біз қандай тың ақпараттар, зерттеулермен танысамыз, аға? Өзіңіз толығырақ жеткізсеңіз сол жөнінде. Рахмет. Осыдан 31 жыл бұрын маусым айының басында шұғыл тапсырма мен Қарабұтақ ауданын ITKB-дің аты беріледі деген соң Жасекенов Қази дейтін мәдениет басқармасының басшысы және Жұбанов атындағы университеттің ректоры Мұхтар Арын екеуі мені шұғыл жұмсады. Музей ашу керек. Мен ол кезде Ырғыз аудандық музейінде 7-8 жылдай отырғанмын. Сосын ол қалған дерек жоқ, тарихи дерек жоқ, қалай болады деп ойланып бардым. Бірақ абай айтады ғой, бір нәрсеге кірсе де бар анты шынтың мен ықыласыңды бөлсең, сол шаруа іске асады деп. Әкеміз сол қағиданы көп айтатын еді. Сол анты шынтың мен бардым ба, сол ордабасыдағы Назарбаев, Каримов, Акаев үшеуі Төле би, Қазыбек би, Әйтеке бидің жиыны жасаған 3 сағаттық видеозаписті Толымбек сыйлады. 114 суреттің әрқайсысы 2 данадан сол жиынның барлық суретін Қазтактың фотокоры Будневич бір сөмке ол салып берді. Сөйтіп қарық болып Мардан дейтін ағамның үйіне келдім. Ол шұғыл түрде Халық университетінің ректоры академик Рахманқұл Бердібаев қызбандап, ертең 40 адам жинайым, ғалымдар менен тарихшыларды, әдебиетшілерді. Тақырып Жалаңтөс Баһадүр және ITKB-дің тарихи тұлғасы. Дөңгелек үстел өткіземіз, соны сіз жүргізіңіз деді. Ана кісі қашқақтап еді қоймады, ол академик жүргізетін жиналыс болды. Менің қолымнан келмейді. Сонымен ертеңінде 40 адам қырғыны айтыс болды, 2,5 сағаттың соңғы жағында бір денелі кісі шығып айтты, қазақтар ITKB-ді Қазалыдан, Ырғыздан іздеп әуре болмаңдар. Бүгінгі Сейітқұл ITKB-нің ұрпақтары тікелей баласы Өтебас Қазалыда жатқан менен ITKB бабам, арғы бабасы Сейітқұл Қажының жатқан жері Науаи облысы Нұратаудан Қызбел тауының етегінде жатыр. Мені 19 жасында 1958 жылы шайханада қызыл пікірталас жасап отырған студент кезімде бір ақсақал шақырды. Айшырағым, сөзің, талабың тәуір екен. Мен сол жаңағы сен әңгіме қылып отырған Ақтөбенің Қарабұтақ дейтін жерінен қашып келген төрт қараның ішіндегі бір ишан едім. Қазіргі лақап атым Әлім Қарамолла. Мен сені бір тәуір жерге апарамын деп Алдашбай ақуынға барып бата сұрады. Екеуміз Алдашбай ақуынан бата алып, Нұратадағы Сейітқұл бабаның күмбезі ғана құлаған төрт қабырғасы бүтін тұрған мавзолейіне бардық. Сол жерде ағайынды үш қожа бізге жолығып, бүкіл сырын шертті. Ата бабамыздан, арғы бабаларымыздан Сейітқұл бабаға, Жалаңтөс батырға, ITKB-дің әулетіне қожа болып, баласын бішіп, намазын шығарған қожалар едік. Мыңдаған кітаптар болды, бірақ 28 жылы оны НКВ-ді алып кетеді деген хабарды естігесін, бағалы-бағалы кітаптарды тағып үлгердік. Оның ішінде кейбір қол жазбалар да бар. Ал енді мына жерде Сейітқұл бабаның басында құлыптас бар еді. Оның ұрпағы атақты Ораз Қажының басында құлыптас бар еді. Қалған құлыптастардың барлығын қыз бейбі ауылдық советін салған кезде
şişen строй келіп, фундаментке салып жіберді. Бірақ мынау Нұрата дейтін қорым адамзатқа 3,5 мың жылдан бері қорым болып тұрған жер, киелі жер. 64-ші жылы Сейітқұл бабаның мавзолейін ысырып тастап, құрылыс саламыз деп келген құрылысшыларды бүлдіздердің алдында жатып жылап еңіреп әрең тоқтаттық. Деп қырбор әңгімені айтты. Сол әңгіменің ішінде 1644 жылы 23 наурызда дүниеге келген Бәйбек досымның баласы Әйтекені азан шақырып атын қойдым деген Ахмат Расул дейтін қожаның қолжазбасы болды. Әйтеке бидің туған жылы, туған күні осындай деп деректерді айтты. Ұзақ жылдардан соң мен Қарақалпақ ассырының ветеринарный службасының бас директоры болып тұрғанда сол мүмкіндікті пайдаланып ел-елден, жер-жерден қолжазба жинадым. Манағы Әлім Қарамолдан менен Алдаш Бақаның айтып кеткен аманат өсиеті бар. Қасыма мынау Бандыр қуған қамбитта күдерің қасында ат қошы ойнайтын өтеген қойшы ертіп, ол күйін оператор еді. Лента мен камера апарып түсірдік. Төрт адам суретке түстік. Соның біреуі баяғы ағайынды үш кісінің біреуі еді. Тағы да дерекке қанықтық. Мінекей сол суретім деп көрсеткен кезде қырғын таласып отырған қазақстандық ақын жазушылар, тарихшылар тым-тырыс болды. Соныменен сол күні біз Тахауи ақтаныпқа бардық. Әйтеке би туралы бүкіл дерегін ол кісі сыйлай маған. Мен Қарақалпақтан келіп деп мына трайбализмге бөлінген Алматы қабылдамай отыр. Егеменді Қазақстан Аян Сыналинге мақаламды бергеніме 4 ай болды, баспай жатыр. Мынаны өзіңіз ие болыңыз деп сөйтіп сол деректің бәрін сырғаттанып отырған Тахан өзінің інісі Мұқадес Исламғалиді шақырып алып соған берді. Мен мынаны тез роман жаздым. Қазіргі бүкіл ел оқып 25 кітап бар, ішінде бір ақ дерек бар. Ол мына Қарақалпақ тілінде шыққан Жұбат Қабұратбаевтың Айыр тілді әділ үнді Әйтеке би туралы бірінші кітабының дерегі. Роман жазылып жатқанда сол. Сосын Тахан бірден Әбіш Кекілбаев інісіне звондады. Ол секретарь екен. Әбеке, осында Әйтеке бидің дерегі табылып жатыр. Сен мақаланы болжам болып жазып едің. Әйтеке бидің туған жылы белгісіз, өлген жылы белгісіз, жатқан жері белгісіз деп бәрін тауып, мына маған келіп отыр, қабылда деді. Ертеңіне сосын Әбекеңе барып, әлгі даталарды айтып, ол тарих институтының директоры Манаш Қозыбаевқа хабарлап, сонымен ол жаққа қарық болдық. Сөйтіп Иманбай Жұбаев деген Шерханның қарамағында Таңшолпан бағдарламасын басқаратын жігіт, үшінші Әйтеке бидің бабамыздың дерегі табылды деп менен интервью алды. Міне соған 31 жылға жақындап қалды. Сіздер қайтадан үшінші деуге ойланып отырмын, үшінші сұрай алмай. Өйткені өткен жылы қазан айында Ақтөбені сүріп жатқанда Еркебаев Ербол дейтін жігіт Балаева ханымға хат жазған. Әйтеке биді мемлекеттік басшы, көрнекті мемлекет қоғам қайраткері есебінде республиканың барлық облыстары атап өтсін деп. Соны жедел ұғынған Қызылорда облысының Қазалы ауданы, Нұрат ауданының Науаи облысының әкімімен меморандум жасап, түрік сойдың бас секретарын шақырып, 16-18 мамырда үлкен жиын жасайын деп жатыр. Сол Таразда болдық, сол жаңағы жігіттің ұйымдастыруымен. Таразда конференция өтіп. Осы конференцияда талай қалдындар баяғы Әбекенің сөзін қайталап отыр, бір қызық жері. 31 жылдан бері бірде бір монография жазылмаған, бірде бір диплом қорғалмаған, бірде бір магистрлық диплом Әйтеке бидің тақырыбына қорғалмаған. Сол баяғы дейді-дейді әңгіме төрт қара, төрт қарағының ішінде Сейітқұл екен деп бір ұры бас сияқты қылып төмендетіп отырмыз. Ал мұратымызбен біз қазір Жалаңтөс деген ағасы ол кісінің Жалаңтөске өзбектер ие болып жатыр. Әйтеке биде өзбек болып кетуі әбден мүмкін. Бүйтіп ұйықтай беретін болсақ. Сондықтан осы мәселе енді ашылып жатқандай аға, иә? Енді ашылып 31 жылдан бері ашылған. Бірыңғай 31 жыл бойы біз 91-дің ар жағында тарих болмады деп тарихи істен тараттық, білгеніміз істедік, идеологияның керек жоқ деп. Енді оралу керек. Енді осы істі менің бастағаныма 5 жыл, 375 жылда да дайындалдық. Бар қор жоқ болып шықты, жабылып қалды. Палау жеп тарады ағайындар.
Осыдан 5 жыл бұрын. Одан пандемия деп. Енді бұл тойлайық десек, кейбір басқарма басшылары маған айтады, сіздікі не әуре ол, круглый дат емес, круглый дат, 5 жыл өтіп кеттіріп. Сонда не болады енді? Сонда біздің мемлекеттік идеологиямыз қайда? Жаңа Қазақстанның жаңарғаны қайда? Тарихты, руханиятты зерттегені қайда? Мемлекеттік ішкі сыртқы саясат қайда дейтін сұрақ амал жоқ. Мінекей осы жерде мен қалың көрерменге қоямын, мен қалыға ақылды, біреу болмаса біреу ақыл айтар. Осылай болып тұр. Түсінікті аға, расында да енді дәл осы 380 жылдығына орай айтылып жатқан ақпараттар көрерменге, қалың көрерменге, барша тұрғындарға ортақ жеткізілуі тиісті дүние, өйткені бұл біздің енді тарихымыз болғаннан кейін. Және де өткізіліп жатқан іс-шаралардан бөлек бүгін біздің студиямызға мына бір суреттерді бөлісіп алып келген екенсіз, иә? Әйтекебе кесенесі ғой бұл, иә? Кесенеден бұрын әуел Әйтекебейді қалай таптық, соған тоқталайық. Кесене ол кейін салынды ғой, табылғаннан кейін. Біз 19 бөлімнен тұратын шараны әзірлеп, жеті партияның жас шарындағы жасы Байтақ Жасылар партиясының төрағасымын облыс бойынша. Сол партияның идеологиялық жұмыс есебінде қазір 9 тұлғаны осылай өткізуді жоспарлап отырмыз. Соның біреуі және бірегейі Әйтекебе. Әйтекебеге 19 шараның 9-ы қазір іске асты, енді 10 шақтысы бәрі облыс әкімдік тіреліп тұр. Өйткені үлкенге барсаң да, кішіге барсаң да, басқарманың басшысына, орынбасарына барсаң да айтатындары, Тоқаев, Қасым Жомарт Кемелұлы жиынды, ұрлық жиынды тоқтатыңдар деп айтты, бұның керек жоқ деп есептейді. Ал бұл ұрлық жоқ жиын емес, бұл халықаралық туысқан өзбек халқымен ұзақ жыл бір көріс алмай жүрген, енді көрісіп отырған жағдайда, олар есігін ашып отырған жағдайда, біз енді осы деректерді олардан алуымыз керек. Ресейдің басқа жерлері деректердің бар екенін қазір қазақтың ғалымдары бүкіл дүниежүзі бойынша 150 жыл деп отырсыз, 150 жыл бұрын Ресейдің құлдық қамытын кидік дегенді мойындау тойы, менің пікірімше. Оның ар жағында Ақтөбеде қала болған 15-ші ғасыр, 16-шы ғасыр, 14-шы ғасырда, тіпті 13-шы ғасырдың өзінде Орынбордың оң жағында Байтақ дейтін елді мекен тұр. Олай болса, бізге тарихымыз тереңдету керек. Енді осындағы белгіленген шаралардың біреуі және бірегейі Әйтекебейдің тарихи дерегін кеңейтіп іздеу. Жаңағы айтылған Жұбатқа Мұратбаевтың ұрпағының қолында Қарақалпақстанда 300 дәптер қолжазба жатыр. Мүмкін ішінде оны жаңа айтқан мына кітапта келтіретін Әйтекенің атын қойдым деген Ахмат Расул Қожаның жазбасы да бар шығар, я көшірмесі. Болмаса Тұран Бахадыры бұны да сол Жұбатқанов жазды. Мен сол осы кісінің кітабының негізінде мынандай курстық жұмыс жаздырдым 2005 жылы. Оған да қазір 19 жыл өтіп кетті енді. Ал осы нәрселер, мысалы мына жерде бұл кісі бір дарқан адам. Әйтекебе туралы дерегін сыйлап Мұқадеске беріп кетті да, енді мен Тұран Бахадыры Жалаңтөс туралы дерегін кімге беремін? Сосын менің ғылыми жетекшім Ұзақбай Құлымбетовтен қорғасам деп тіркеген Манаш Қабашұлы Қозыбаев еді, тарихшы, сол кездегі деректі. Сол кісіге барып сыйлады. Сөйтіп Манаш Қозыбаев Қызылордаға келіп 94-ші жылы Жалаңтөс Бахадырдың тұлғасы туралы бас баяндама жасады, ал Жұбатқа Мұратбаев қосымша баяндама жасады. Мына жерде кімнің сөзі бар? Жаңағы академик Манаш Қозыбаевтың Жалаңтөсті бүгінгі таңда терең зерттеп жүрген азаматтардың біреуі Жұбатқа Мұратбаев деген. Ал осы кісінің қолжазбасына жете алмай отырмыз, өйткені қаржы жоқ. Сосын өзбек бізді қабылдай ма, қабылдамай ма деп отырып, онда мына Камалхан Каттаев дейтін белгілі ғалым бар, Самарқанда тұрады. Біз айтып отырған манағы әулие қожалар, ғұламалар, солардың бабасы Мақтұм Ағзам Қосани. Мақтұм Ағзам Қосанидің Самарқанда үлкен қорымы бар, кісі бойы адамның құшағы жетпейтін құлыптасы бар. Оны қызылордалықтар көшірмесін Майлабас дейтін жерге әкеліп қойды 10 жыл бұрын. Мақтұм Ағзам Қосанидің бір ұрпағы Сейітқұлға бір болған
bir nemere şöbere koşimi deytingisi Jalantöz Bahadır'ge sol korumga jatuğa ırksat bergen. Etken ol korum belgili bir aksiyek aulettin korumu olup, baskı adam jerlen beytin bolgan. Panteon degen siyaq. Kadir sol jerde endi ülken panteon, şında da Jalantöz Bahamız jatır dep jermiz. Al sonduktan da biz şarağa halkaralık konferensiya. Oğan Amerika'dan, Daniya'dan, Germaniya'da Viktor Altınbegül Orozberg deyitin tuğuskanımız var. Kel bir ütügem, Javasak Sapkozuna gelip bir atamın atınan de bir tuğuskanımız. Mahtı Mağzamdın üyün Özbekistan'dan akelip tügemize oturan adamlar var. Osların bayağın jobalap, bırak әкімге жете алмай, ішкі саясат пен культурадан жаңағыдай дөдәмалдау сөз естігенімізге 4 ай болды. Айтеке би, алшын Айтеке би қор дейтін қор ашылды. Бекболат Шайманов дейтін ағам қазір тікелей эфирде көріп отырған шығар, қордың төрағасы. Сол кісі екеуміз Асхат бірлесіп ауылының атына 27-ші қараша күні қатысасық, міне бүгін 4 ай. Бірақ әлі жылжыған іс жоқ. Бұл сол ұрулық күйдегі жиын болып деп есептеліп болмай қалай ма деген қауіпіміз бар. Мен бұны әдейі айтып отырмын, өйткені әкімнің құлағына жетсін, мүмкін басқаша шешім қабылдармыз. Өйткені халықаралық дәрежеде болғаннан кейін оған президент аппаратынан басшыдан рұқсат сұрау керек. Көп жиынның бір емес, ішкі сыртқы саясатқа, қазақтың тарихына лайықты үлес қосатын, қолайлы үлес қосатын тұлға есебінде атап өту керек дегенді соны басып айтуымыз керек. Мысалы, Әбілқайырдың қасында жүрген Алтай батыр, ол ағайынды үш жігіт болған, Ебескенің үш бөрісі дейді, Алтай, Құттығай, Жұлдыз деген. Үшеуі атқа қатар мінеді, Жұлдызы разведчик, Қытайға барса, Қалмаққа барса да, Жоңғырға барса да, разведке барып келетін шапшаңда болған. Ал Құттығай 2000 қолды әлімдердің соны басқарып соғысқа дайындаған адам. Солар үшеуі бірігіп бір үйге кетіп отыр. Болмаса Шалқарда батыр көп. 20-30 батыр, ылғи батырлар туа берген әжелеріміз. Олар бір-бір үйден түгеміз дейді. Бірақ біз шектедік. 33 би болсын, сосын Тәуке ханның ордасы болсын. Өйткені әз Тәуке хан 1683 жылы таққа отырғанда 6 би болады. Ең үлкені Қарақалпақ Сасық би, Қарақалпақ Мұхаммед би, Қырғыз Қоқын би, 36 жастағы Әйтеке би, 24 жастағы Төле би, 21 жастағы Қазыбек би. Бұл Жұбатқа Мұратбаевтың 300 дәптер қолжазбаларының ішіндегі шежірені алған цифрлар мен деректер. Сөйтіп 7 жарғыны жасайды. 7 жарғының бас кеңесшісі жаңағы Мақты Мағзам Қосарайдың ұрпағы Мүсірәлі. Мүсірәлінің баласы Қосым Қожа бүкіл төрт қараның пірі. Өткен ғасырларда. Қазір енді ондай сөзден біз аулақтап кеттік, архаизм байналып кетті. Міне осындай жобалармен... Жалпы тарихтан тарқатып жатсыз ғой. Дегенмен бүгін 27-ші наурыз деп жатырмыз. Осы Әйтеке би бабамыздың 380 жылдығына арнайы іс-шара өтеді екен, яғни бас қосу. Соған қысқа да нұсқа тоқтала кетсеңіз, біздің уақытымызда әлеуметтік желіге салдық. Бүкіл мынау ынта білдірген батырлар мен ұрпақтарының атынан біз өткенде Таразға барғанда Төле бидің қорының төрағасы, Қаздауыс Қазыбек бидің қорының төрағасы келіп қатысты, оларды шақырдық. Енді Әбілқайырға құрдас болған ең сенімді серігі болған Арғыншақшақ Жәнібек батырдың атында қор бар. Мынау кім құрдасы Арыстанбайдың атында қор бар. Болмаса елшіңді өлтіріп ұстан керек жоқ деп қылышын ала жүгіріп кестірді де деп келіпінде зәресін алған Жаппас Баймұрат батыр. Міне солардың ұрпақтары мысалы 10-15 үйді көрші облыстардан әкеліп тігеміз. Егер Әйтеке би атап өтілетін болса біздің де әрқайсымыз өзінің бабамызға ие боламыз. Өткен жылы мысалы Әйтеке бидің үлкен баласы Өтебас. Өтебастың ұрпағы Сұлтангерей дейтін жігіт мына кітапты шығарды. Бұның ішінде Астырхандағы көптеген құпия деректер бар. Болмаса мынау Әйтеке бидің жатқан жері. Міне мынау әулетімен отырған Шақарбек дейтін ағамыз Өзбекстанға әкесі қашып барып
кейін қар жинап, осы Әйтеке бидің мына кешенін Нұратада. Иә. 1,5 миллиардтай ақшаны өз қалтасына шығарып салған адам. Марқым енді Әйтеке би одан көруге жазбады. Әйтеке би одан бізде аудан бар. Мынау сол ішке көрінісі. Мынау бір уақытта ақша болмаған соң Ырғыздан жаяу кетіп екі жаз жүріп Сейітқұл бабаның басына барған Алпысбай Серікбаев дейтін кісі. Бұның жол жазбасы бар сол кездегі. Мынау жаңа қожалардың ұрпағы міне Шарапуддин деген. Бекарсанай, рахмет сізге көп-көп осындай тамаша ақпарат бергеніңізге. Алдағы шараларыңыз ойдағыдай өтсін деген ниеттеміз. Өкінішке қарай бізде енді уақыт шектеулі тығыз болғаннан кейін барынша енді сіздің ақпаратыңызды да тыңдағымыз келіп отыр. Десе де осы тұстан енді біздің сұхбатымызды қорытындылайық. Әйтеке би бабамыздың 380 жылдығына орай халықаралық деңгейде ұйымдастырылғалы отырған осы бір іс-шаралардың барысымен қымбатты көрермен өздеріңіз таныс болдыңыздар.